Сәлеметсіздер ме ата-аналар? Мен нөмірі 45-ші Нұрсат Бөбекжайның дефектологы Айтолқын Нұрланқызы. Бүгін мен үй жағдайында жасалатын қолдағы бар заттардан түрлі түсті қағаздардан жасалған нейрожаттығуды көрсететін боламын. Бұл ойынның мақсаты мидың оң жақ және сол жақ жарты шарын дамытады. Бұл ойынның шарты қызыл дөңгелекке жұдырық белгісін қоямыз, көк белгісіне қабырғаны қоямыз.